Әкімдер халықпен етене жұмыс істей бастады. Әлеметтік желілерде әрқайсының өз парақшалары бар. Қауырт жұмыс арасында оқырмандардың сауалына жауап беріп, мәселелерді түртіп үлгереді. Әріптесім Мерей Мұратханқызы желідегі әкімдердің әлемін шарлап, белсенділігін барлап көрді. Ерлан Каналимовтың күн тәртібінде әлеуметтік желіге арнайы уақыт бөлінген. Халқына жақын әкім Елордадағы Байқоңыр ауданын басқарады. 2014 жылы жеке, одан кейін қызметтік парақшаларды ашып, тұрғындармен етене байланыс орнатқан. Келіп жатқан ұсыныстар мен көтерілген мәселелерді әрдайым назарға алып, жедел шешуге тырысамыз. Басты жетістігіміз халықтың ықыласы, дейді әкім. Жеке WhatsApp нөмірлерімізді және жеке ұялы телефонымыздың нөмірін жариялап өтті халыққа. Оның бәрі ең біріншіден халықтың бізге деген сенімін арттырады. Өйткені жариялағаннан бастап халықтан алғыс келіп жатыр. Халыққа жақын болдыңыздар, осыны жарияладыңыздар, рахмет, осындай сұрақтарымыз бар деп. Негізінен айтып өтетін мәселе, былтырдан бері бізге осы әлеуметтік желілер арқылы аппаратқа жалпы 5000 аса әртүрлі сұрақтар, ұсыныстар келді халықты. Президент пәрмен берді. Әкімдердің бұйрыққа бас емеуіне дәрмені бар ма дерсіз? Иә, ауыл, қала, облыс басшылары кезек-кезек жеке парақшаларын ашып жатыр. Достары көп, посттары да біршама. Тіпті кейбірінің бірнеше әлеуметтік желіні қатар қолданатыны байқалады. Соған қарағанда желге тіркелгендеріне біраз болған сыңайлы. Өскемен қаласының әкімі Жақсылық Омар да әлеуметтік желіні белсенді қолданушылардың бірі. Ол әрбір атқарған жұмысы жайлы пост жазып, тұрғындармен тікелей байланыста сұхбаттасады. Сонымен қатар, әрбір пікірге жеке жауап береді. Парақшаны да өзі жүргізеді екен. Тексеріп көрейік, біз жаңа ғана сауал жолдадық, қанша уақытта жауап береді екен, бірге бағамдайық. Міне, аз уақытта жауап та келді. Керемет. Оқырман жерлестері әкімдерін тектеп, ықыластарын да білдіруі қалыпты жағдайға айналған. Алайда шенеуніктердің ғаламтордағы белсенділігіне қарапайым халықтың пікірі әрқилы. Бастысы, әлеуметтік желіге елігіп, жұрттың қамын ойлауды ұмытып кетпесейді, дейді олар. Менің ойымша бұл дұрыс емес. Әкімнің бар уақытта әлеуметтік желіде өтеді ғой. Шағымдарды тіркеудің басқа жүйесі жасалуы керек. Кезекпен жауап берсін. Бірақ бар сұраққа жауап беріп отырса, бір күн кетер. Қалада мысалы бір жерде су толып қалса, қар еріп, бір жерде ашық бір нәрсені көріп қалсам, постоянно телеграмда жазып отырамын. Дер кезінде көмек көрсетеді. Мен билік халыққа жақын болу керек деп ойлаймын. Әлеуметтік желі қолданғаны дұрыс. Өзім бұлай байланысып көрген емеспін, бірақ мәселелері шешілген адамдарды білемін. Әлеуметтік желі уақытты алар хақ, егер жөнсіз қолданса. Бірақ халық арасында ғаламтор күш деген тәмсіл бар. Көпшілік көңілін мазалаған мәселені желіге жүктеп, әділдік іздейтіні жасырын емес. Ендеше ақпараттық заманда билік өкілдерінің жаппай желі қолдануы заңды құбылыс. Мерей Мұратханқызы, Әділғазы Төлеміс, Ержан Қанапияұлы, хабар 24.